Сәлеметсіңдер ме, балалар? 6-шы сабақ. 1 миллионға дейінгі мыңдықтармен санау. Бірінші есеп. Бірінші есептің А нұсқасы. Әр қораптан бір-бірден жүздікті, ондықты және бірлікті таңдап алып, үш таңбалы 6 сан құрастыр дейді. Яғни мына қорапта жүздіктер, мына қорапта ондықтар, мына қорапта бірліктер бар екен. Енді осы қораптардан бір-бірден сан алып, үш таңбалы 6 сан құрастыруымыз қажет екен. Ал, мысалға 7, 7, ондықтардан 3 талайық, бірліктерден 5 талайық. Келесі сан, 5, ондықтардан 6 алайық, жүздіктерден 4 талайық. Келесі, жүздіктен 6 алайық, ондықтардан 8 алайық, жүздіктерден 2 алайық. Келесі сан 1, 7, 4. Мына жақта жүздіктен 9 алайық, ондықтан 1 алайық, бірліктен 2 алайық. Болмаса 3 алайық. Келесі 8 алайық, жүздіктерден, ондықтардан 9 алайық, бірліктерден 6 алайық. Міне бізде 3 таңбалы саннан 6 сан құрастырдық, яғни 735 саны, 564 саны, 682 саны, 174 саны, 913 саны және 896 саны. Бірінші есептің ән нұсқасы. Жазылған сандарда барлығы қанша жүздік, ондық, бірлік барын ата дейді. Яғни мына жерде 735-те 7 жүздік бар, 3 ондық және 5 бірлік бар екен. 564-те 5 жүздік, 6 ондық және 4 бірлік бар екен. 682-де 6 жүздік, 8 ондық және 2 бірлік бар екен. 174 санында 1 жүздік, 7 ондық және 4 бірлік бар екен. 913 санында 9 жүздік, 1 ондық және 3 бірлік бар екен. 896 санында 8 жүздік, 9 ондық және 6 бірлік бар екен. Екінші есеп. Кестеде жазылған сандарды оқып, ондағы әр санның разрядтық қосылғыштарын ата. Яғни бізде жүздіктер, ондықтар, бірліктер разрядтары берілген. Мына сандарды оқитын болсақ, 506 деген сан. Яғни 5 дегеніміз 5 жүздік, 0 ондық, 6 бірлік. Мына жерде 41 деген сан. Бұл жерде жүздігі жоқ, яғни 4 дегеніміз ондық, 1 дегеніміз бірлік. 720 деген сан. 7 жүздік, 2 ондық, 0 бірлік болады. 999 деген 9 жүздік, 9 ондық, 9 бірлік деп аталады. Енді бұны жазып көрсететін болсақ, 506 саны, 41 саны, 720, 999. Үшінші есеп, мәтінді оқы, онда қандай сандар бар, қандай сандармен танысың, ал қайсысы саған таныс емес дейді. Қазақстанның өсімдіктер әлемінде ағаштың 68 түрі бар.
яғни 68 деген санмен біз таныспыз. Бұталы өсімдіктердің 266 түрі бар. Көп жылдық өсімдіктердің 2000-нан астам түрі және бір жылдық өсімдіктің 849 түрі бар деп есептелінеді дейді. Яғни бұл жердегі сандардың барлығымен біз таныспыз, иә? 68 деген санда 6 ондық 8 бірлік, 266 санында 2 жүздік, 6 ондық 6 бірлік, 849 санында 8 жүздік, 4 ондық 9 бірлік бар. Төртінші есеп, сандарды оқып, олардың моделін тап. 124 мың. Яғни 124 дегеніміз мыңдықтар класына жатады. Мына 3-0 дегеніміз бірлік, ондық, жүздік. Бұлар бірліктер класы болып саналады. Яғни мына жерде 1 жүздік, 1000 жүздік. Мына жерде 20000 ондық. Бұнда 4000 ондық, бұнда мыңдықтар класы. Ал жүздіктер жүздігі, ондығы, бірлігі 0-ге тең болғандықтан бұлар мына жерде белгіленбеген. Бұлар бірліктер класы болып табылады. Сол сияқты мына жерде 42000 деген сан берілген екен. 42000 дегеніміз 42 дегеніміз мыңдықтар класына жатады да, мына жүздігі, ондығы 0-ге тең екен, ол бірліктер класына, сол себепті мына жерде белгіленбеген, себебі 0-ге тең болып тұр. Енді 42 дегеніміз мыңдықтар класы болғаннан кейін 10 мыңдықта 4 ондық бар. Сол мыңдықтар класына, мында 2 бірлік, ол да мыңдықтар класына, себебі 42 мың деп аталады. Мында 342 мың. 342 мың деген 342 дегеніміз мыңдықтар класы, ал бірліктер класы 0-ге тең. Ол мына жерде белгіленбеген мына моншақтармен. Енді 342 мыңдықтар класы болғандықтан 3 ол жүздік, 4 ол ондық, 2 дегеніміз бірлік. 24 мың. 24 мың дегенде 24 дегеніміз мыңдықтар класы, жүздігі, ондығы, бірлігі 0-ге тең болғаннан кейін бұлар бірліктер класында белгіленбеген. 24 мына 2 ондық мыңдықтар класында және 4 бірлік. Яғни 24 мың болады. Бұлар мыңдықтар класы, мына жақта бірліктер класында моншақ тізілмеген, себебі бірліктер класы 0-ге тең болып тұр. Бесінші есеп, бір таңбалы санның оң жағына 0-ді жаз. 2-0, 3-0, 4-0, 5-0. Қандай сандар пайда болды дейді. Бір таңбалы сан жазайық, кез келген. Мысалы 2 деген бір таңбалы сан. Енді оның оң жағына 0 жаз дейді. 1-0 жазсақ 20. 2-0 жазсақ 200. Мысалы былай жазайық. 20, 200, 2000, 20000 және де 200 мың шығады. Міне, сандар қалай өзгергенін байқайсыңдар. Бір таңбалы сан жаздық 2 деген. Қасына 1-0 жаздық, 20 деген сан шықты. Бұл жерде ондық пен бірлік бар. Бұлар бірліктер класына жатады. 200 деген, бұл да бірліктер класына жатады. 200-дік, 0 ондық, 0 бірлік. Ондығы мен бірлігі 0-ге тең. Мұнда 2000 деген сан шықты, иә? 2000 деген мыңдықтар класына жатады. Мына бірліктер класы 0-ге теңді, 2 бірлігі мыңдықтар класына жатады. Мына жерде 20000 дегенде бірліктер класы 0-ге тең, мыңдықтар класындағы бірлігі 0-ге тең, ондықтар класы 2-ге тең екен. Бұл жерде 200 мың. Яғни бірліктер класы 0-ге тең. Бірлігі де 0-ге тең, ондығы да 0-ге тең мыңдықтар класында.
Енді жүздігі 2-ге тең болып тұр. 200 мың деген сан шықты бізде. Алтыншы есеп, сандарды оқы дейді. Бізде кесте берілген екен. Кестеде бірліктер, мыңдықтар және миллиондар классы деп кластарға бөліп қойған екен. Бірінші, екінші және үшінші класс. Бірліктер бірінші класс болып саналады. Мыңдықтар екінші класс, миллиондар үшінші класс. Енді мынау разрядтар, яғни жүздіктері, ондықтары, бірліктері болып разрядтарға бөлінеді. Енді осы сандарды оқы дейді. 987 миллион, 654 мың, 321 деген сан шығады. 987 миллион, 654 мың, 321 деген сан шықты бізде. Енді бұл жерде бір дегеніміз бірлігі, екі дегеніміз ондығы, үш дегеніміз жүздігі, ол бірліктер классында. Енді мына жерде 654 мың дедік біз, сондықтан бұлар мыңдық классы. 4 бірлік, 5 ондық, 6 жүздік. Бұны біз 987 миллион деп оқыдық бұл жерде. Себебі миллион болғандықтан, мына миллиондар классында 7 бірлік, 8 ондық, 9 жүздік бар екен. Яғни мынау бірінші класс бірліктер, мынау екінші класс мыңдықтар, мынау үшінші класс миллиондар класы екен. 6000 деген сан. Мына 6000 деген сан. Яғни бірліктер классы 0-ге тең. Мына 0-ге тең. Мыңдықтар классы 6-ға тең. Келесі сан 56000. Оны да жазайық. 56 мың. Яғни бірліктер классы 0-ге тең, мыңдықтар классы 56, мыңдықтар классында 6 бірлік, 5 ондық бар екен. Келесі сан 456 мың. 456 мың. Бұл жерде бірліктер классы 0-ге тең, мыңдықтар классы 456 мың болып тұр. Енді мыңдықтар классында 6 бірлік, 5 ондық және 4 жүздік бар екен. Келесі сан 1 миллион. Оны да жазайық. 1 миллион дегенде 6 0 болады балалар. Мынау бірліктер классы 0-ге тең болып тұр. Мыңдықтар классы 0-ге тең, 1 миллион. 1 миллион дегеннен кейін бұл бірліктер, миллиондардың бірліктер разрядына жатады. 1. Жетінші есеп, үлгі бойынша сандар моделін дайында дейді. Сандар моделін дайындайтын болсақ, міне бізге үлгі берілген екен. 431 мың деген санға, яғни бірліктер классы 0-ге тең болғандықтан, мұнда моншақ тізілмеген. 431 мың болғандықтан, мыңдықтар классында 1 ол бірлігі, 3 дегеніміз ондығы, және 4 моншақ ол жүздігі, 4 жүз деп саналады. Енді бізге 35 мың деген сан берген екен. 35 мың. Мына жерде жазып қояйық. Бірліктер классы. Бірліктер классы. 35 мың. Мыңдықтар классы. Мыңдықтар классы. 35 мың деген сан. 35 мың дегеніміз 3, 5, 0, 0, 0. Мына жерде жүздік болса, жүздік, ондық, бірлік. Жүздік, ондық, бірлік. Бірлік. Келесі 205 мың. 205 мың. Балалар тура осындай кесте сызып, өздеріңе жазып алсаңдар болады кесте бойынша. 5 мың. Яғни мың деген неге? 5 мың деген неге? Мыңдықтар классының бірлігінде 5, бірліктер классында 3 0.
Яғни бірліктер класы 0-ге тең. Жүздігі де, ондығы да, бірлігі де 0-ге тең болып тұр. 235 мың. Яғни 235 мың дегендіктен мыңдықтар класына жатады. Бірліктер класы 0-ге тең екен. Жүздігі де, ондығы да, бірлігі де 0-ге тең. Мыңдықтар класында 235 мың деген мыңдықтар класында бірлігі 5-ге тең, ондығы 3-ге тең, жүздігі 2-ге тең екен. 8-ші есеп, арифметикалық амалдардың тиістісін қой. Яғни не қосу, не азайту амалын қойып, мына өрнектің мәніне қарап, ыңғайлысын қоюымыз қажет. Енді 1-ші есеп, 380, азайту 120, азайту 160 болады. Мәні 380-нен 120-ны алатын болсақ 260, 260-тан 160-ты азайтатын болсақ мәні 100-ге тең. Келесі. Жақша ішінде 380 қосу 120, азайту 160 болады. 380-ге 120-ны қоссақ 500. 500-ден 160-ты азайтатын болсақ, мәні 340-қа тең. Келесі есеп. Жақша ішінде 380, азайту 120, қосу 160. Яғни 380-ден 120-ны азайтатын болсақ, 260, оған қосамыз 160-ты, мәні 420 болады. Келесі есеп. 380 қосу 120 қосу 160 болады. Яғни 380-ге 120-ны қоссақ 500, 500-ге 160-ты қоссақ 660 шығады екен. 9-ші есеп, есепті шығар. Қазақстанның қызыл кітабында өсімдіктің 370 түрі тіркелген. Ал саңырау құлақтың бұдан 360 түрі кем. Сонда қызыл кітапқа барлығы қанша өсімдік пен саңырау құлақтың түрлері тіркелген. Өсімдік 370 түрі. Ал саңырау құлақтың бұдан саңырау құлақ дейік, саңырау құлақ. Белгісіз, бұдан 360 түрі кем дейді. 360 түрі кем дейді. Яғни мына өсімдіктерден. Сонда қызыл кітапқа барлығы қанша өсімдік пен саңырау құлақтың түрлері тіркелген. Яғни екі жақша қойылады шешуі. Шешуі. Кем десе, яғни азайтамыз. 370-ден азайтамыз 360-ты. Яғни 10 саңырау құлақтың түрі тіркелген екен. Бұл саңырау құлақ. Саңырау құлақ. Жақша ішінде саңырау құлақ деп қоямыз. Енді барлығы қанша түрі тіркелген дейді. Яғни 370-ке 10-ды қосамыз. 380 түрі саңырау құлақ пен өсімдіктің 380 түрі қызыл кітапқа енген екен. Жауабы. Жауабы. Барлығы 380 өсімдік пен саңырау құлақ түрі, саңырау құлақтың түрлері тіркелген.